Техастың Остин қаласында болған үш бірдей жарылыс бір-бірімен байланысты болып шықты. Қазір құқық қорғау органдарының қызметкерлері оған жауаптыларды іздестіріп жатыр. Бірнеше күн бойы болған үш жарылыстан екі адам қаза тауып, тағы екі кісі жараланған еді. Олар өздері тұрып жатқан үйдің қасында белгісіз біреулер жіберген сәлемдемені көтерген немесе ашқан кезде кенеттен қорап жарылғанда мерт болды. Полицияның дерегінше оқиға нәсілдік жек көрушіліктен жасалған қастандық болуы мүмкін. Марқұмдардың үшеуі афроамерикалық, біреуі латын америкалық болған.